Ең үздік озық және тиімді технологиялары бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін ғарышқа ұшып, бір үйір дронды басқарамыз. Бір топ дрон, пилотсыз аппараттар үйір-үйірімен ұшатын болды. Қамқор Uber компания өкілдері жолаушыға қатысты маңызды мәліметті билік өкілдерімен бөліседі. Бір үйір дрон, пилотсыз ұшу аппараттары топтасып ұшатын болды. Бір-біріне кедергі жасамайды. Енді дрондарды осылайша ұшыру арқылы құтқару операциясы кезінде қолданса болады дейді жоба авторлары. Бірақ бұл оңай шаруа емес. Калифорния технологиялық институтының инженерлері арнайы алгоритм жасап, ондаған дронды әуеге көтерді. Олар бейтаныс ортаға тез бейімделеді. Траекторияны ауыстыру керек болса, сол уақытта шешім қабылданады. Оған жасанды интеллект жауапты. Алгоритмді Global to Local Safe Autonomy Synthesis, қысқаша GLASS деп атапты. Аппарат кез келген ортада ұшып, кедергілерді оңай айналып өтеді. Бағдарлама барлық дроннан келген ақпаратты өңдеп, соның негізінде қоршаған ортаның картасын түзеді. Ғалымдар одан бөлек Neural Swarm жүйесін жасаған. Ол кезде дрондар аэродинамика ерекшеліктерін ескере отырып ұшады. Сынақ жұмыстары кезінде 16 құл темірді басқарған Neural Swarm мен GLASS процесті бақылауға алып, 20%-ға шудың тиімділігін арттырды. SpaceX ел аузында. Компания оңтүстік Корейдің Анасис 2 әскери спутнигін орбитаға шығарды. Бұл жолы 35 жыл бұрын Атлантис кемесі орнатқан жылдамдық рекорды жаңарды. 21-ші шілдеге қараған түні SpaceX Falcon 9 ракета тасығышын ұшырды. Ол оңтүстік Корейдің әскери мақсатта қолданылатын спутнигі Анасис 2-ні орбитаға шығару тиісті. Ракета шығысқа қарай бағытталды. Ракетаның бірінші жартысы бұған дейін бір рет ғарышқа ұшып барған еді. 30 мамыр күні бортында NASA-ның екі астронавты Дак Хёрли мен Боб Бенкен бар Crew Dragon кемесін орбитаға шығарды. Бұл жол ұшқаннан кейін 8,5 минуттан соң Атлант мұхитындағы Just Read the Instructions қалқымалы алаңға сәтті қонған. Бұл ұшқан жерден 628 шақырым қашықтық еді. Процесс компанияның YouTube каналы арқылы көрсетілді. Тағы кейбір бөлшектері ұшқан жерден 773 шақырым жерде кемелердің судың бетіндегі ауа арқылы ұсталды. Uber жолаушылар мен жүргізушіні бақылауға алады. Бұл жайлы білмеп едік. Uber Technologies компаниясының өкілдеріне сілтеме жасаған Reuters агенттігі сервистің іске қосылғанын жазады. Және денсаулық сақтау жүйесіндегі қызметкерлер COVID-19 жұқтырған адамдармен байланыста болған жүргізуші мен жолаушыға қатысты ақпарат сұрата алады. Компания өкілдерінің айтуынша, тиісті ведомство өкілдері ғана жақында іске қосылған ақпараттық порталдың қызметіне жүгініп қолдана алады. Билік өкілдеріне қызмет тегін. Және 2020 жылдың бірінші жартысында Uber өкілдері 29 елдің денсаулық сақтау департаменттерінен қауіпті байланыс жайлы 560 шақты сұрау алыпты. Көбіне Австралия мен Жаңа Зеландия сияқты COVID-19-ға қарсы тиімді шаралар қолданған елдер белсенді болған айтылады. Сұраулардың дені осы елдердің үлесінде. Ақшта адамдардың бір-бірімен байланысын бақылайтын ұлттық стратегия қабылданған жоқ. Айтпақшы, пандемия басталғалы Uber жақсы жағынан көрінгенді жөн санады. Вирус қауіп төндіріп тұрған кезде біздің қызмет маңызды деген ұстанымда болды. Тіпті ақша аумағында жарнамалық науқан басталып, маскасыз қызмет көрсетпейміз деген ұран тастады. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі кездескенше.